Армысыз көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары сіздермен бірге мен Ернар Тайжан ендеше бастайық. Empire электромобиль бизнесінің құрылымдық бөлімшесіне арналған іс шарада Renault өкілдері IPO-ға арналған жоспарлар туралы сондай-ақ электромобильдердің модельдік сериясын дамыту туралы хабарлады. Олардың арасында 2025 жылға қарай құны 20 000 евро болатын модель көпшілік назарына ұсынылды. Электрокөлік Словенияда шығарылады және 100 км жолға 10 кВт-сағат жұмсайтын рекордтық энергия тиімділігін ұсынады. Жалпы 2031 жылға қарай Empire электромобильдердің 7 моделін нарыққа шығарады деп күтілуде. Еске салсақ, 2022 жылдың ортасында Renault Megane E-Tech электрохэтчбегін ұсынды. Оның құны 38 000 евродан басталады. Осы уақыт ішінде европалық электромобильдер нарығының 2,2% алады. Келесі жылы компанияны отбасылық Skyens E-Tech кроссоверы құрастырып шығарады. 2024 жылдың 1-ші 90-ында нарыққа Renault 5 электромобилі шығады. Ол үшін бастапқыда 20 000 евро көлемінде құны уәде етілген, алайда экономикалық жағдайды ескеріп, соңғы бағасы 4-тен 1-ге өсті. Жалпы B класындағы электромобиль бір зарядта 400 км метрге дейінгі қашықтықты еңсереді, сондай-ақ автокөлік иесінің әдеттерімен қалауына сәйкес келетін интеллектуалды көмекшіні ұсынады. Apple мен Google-дың жаңа смартфондарының таныстырылымын аз уақыт қалды. Биылғы жылдың басты ерекшелігі аталмыш компаниялардың өнімдерінің басым бөлігі енді Қытайда емес өзге елдерде құрастырылады. Себебі америкалық IT алыптар аспан асты елмен шиеленіс салдарынан өндіріс орындарын жаппай көшіруде. New York Times басылымы хабарлағандай, Apple смартфондарын шығаруға Үндістан, ал Google-дың Pixel ақылды құрылғысын шығаруда Вьетнам елі таңдалды. Қытай ұзақ жылдар бойы электроника құрастыру бойынша көш басын бермей келеді, алайда соңғы жылдары орын алған сауда соғыстары мен Тайвань мәселесі жергілікті нарықтан ірі ойыншылардың кетуін жеделдетті. Смартфондардан бөлек өзге де ақылды құрылғылардың өндірісі көрші елдерге ойысуда. Мысалы, Microsoft Xbox ойын консольдерінің бір бөлігін Вьетнамда, Amazon Fire TV құрылғысын Үндістанда шығаруға ниетті. Бұрын бұл құралдардың басым бөлігі Қытайда шығарылған. Дегенмен Қытайдан бір мезетте өндірісті көшіру оңай шаруа емес. Талай жылдар бойы қалыптасқан өндіріс орындары логистика жағынан жұмыс күші тұрғысынан да тиімді болды. Оңтүстік Азия елдері әзір мұндай тиімділікті көрсетпейді. Сарапшылар пікірін бұл соңында девайстардың бағасының өсіміне әкеп соғуы мүмкін. Интернеттегі есер соқтармен күресті күшейткен күншығыс елінің билігі бұрын соңды болмаған шешім қабылдады. Бұдан былай Жапонияда әлеуметтік желіде жұртты жамандап бейәдеп сөздер жазған юзерлер жауапкершілікке тартылады. Ар намысқа нұқсан келтірсе тіпті түрмеге де қамалуы бек мүмкін. Осылайша ресми Токионың бұл қадамы ғаламтордағы азаматтардың қиян пұрыс қылықтарын тыюға бағытталып отыр. Негізі мұндай заң қабылдауға елде кейінгі кезде тіркелген қайғылы жайттар түрткі болған. Адамның өліміне дейін апарған оқиғадан кейін жапониялық телеарнада реалити шоу да жабылып тынған еді. Бірнеше айдың ішінде заңды қатаңдатуды жақтаған 60 мыңнан астам адам қол қойған, сөйтіп құжат қайта қаралып, күшейтіліп, өзгерістер енгізіліп, ақыры қабылданды. Енді аузымен тіліне сүйеніп, ойына келгенін жаза салатындар темір торға қамалады, әрі 300 мың ен айыппұл төлейді. Біздің ақшамен айтқанда айбақының сомасы 1,5 миллион теңге. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде кездескенше аман сау болайық.